Бүгін сабақты қарап отырған оқушылар, бүгін біз сіздермен шексіз кеңімен геометриялық прогрессияны қарастыратын боламыз. Алдыңғы сабақтарда біз геометриялық прогрессияның n мүшесін және геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесін қосындысын шығарып, оны қарастырдық. Бүгін біз шексіз кеңімелі, яғни тек s ретінде жазылатын форманы қарастырамыз. Енді негізгі кітаптағы анықтамасында еселігінің модулі бірден кіші болатын прогрессияны шексіз кеңімелі геометриялық прогрессия деп атаймыз деген. Біз қазір түсінікті болу үшін алдыңғы сабақта өткен эссенің формуласын қайта жазып көрсетейін. B1 1 минус q n және 1 минус q. Осы формуладан мен мына түрі жазып келтірейінші, қазір қараңыздар. Яғни мына өрнекті B1 бөлінген 1 минус q-ді бөлек жазып аламын. B1 бөлінген 1 минус q. Енді 1 минус q-ді жаздым және мынау былай жазылсын. Яғни 1 минус q-ді бөлшектің алдынан алып бөлек жазайық. Енді осы ретте мен былай көрсетейін. Егер мына n-іміз тұрған n-іміз ол шексіздік артса, шексіз арта берсе, яғни мысалы бірден бастап ол ары қарай натурал сандар ретінде кете берсе, 100 болса, 1000, миллион, ары қарай триллион кете берсе, шексіздікке арта беретін болса, өзі бірден кіші болып тұрған q-ымыз бар ғой, ол одан сайын кішірейеді да. Мысалы мына q-ымыз алайық, мысалы бірден кіші сан 5-тен 1 ғой, 5-тен 1 деген кез келген біз ала салайық. Сол егер n-іміз арта берсе, мысалға 5-тен 1 деген өзі ол 0,2. Ал енді мен оны апарып мысалға оның қазір біз миллион дәрежесін алатын болсақ, ол 0, қандай да бір сан шығар, иә, яғни шексіз не дейді, ол 0 болады деген сөз, иә, 0-ге ұмтылады. Яғни n шексіздікке ұмтылған кезде біздің мына q-ымыз 0-ге ұмтылады деген сөз, иә. Яғни біз қысқа мынаны былай біз жуық шамамен 0 деп аласақ болады деген сөз. Бұдан айтқым келгені, n-іміз мына шексіздікке ұмтылған кезде, ұмтылу деген сөз шексіздікке кеткен сайын деген сөз, яғни миллион, триллион болған сайын біздің мынау бір азайтылған деген ау азайтқыштың несі мәні 0-ге қарай ұмтылады деген сөз, иә. Яғни q n-іміз 0-ге ұмтылады егер n-іміз шексіздікке ұмтылса. Онда біз мынау бізде біз жуық шамамен, егер мына 0 болатын болса, мына біз жақшаның ішінде тек 1 ғана шығады, иә. Жақшаның ішінде 1 деген сан шығады. Ал 1-ді мына тұрған жай бөлшекке көбейтсек, онда біз мынандай аламыз: s тең b1 1 минус q. Ал мынау тұрған пайда болған біздің өрнек, ол бізде шексіз кеңімелі геометриялық прогрессияны береді. Мына өрнек. Тағыдан басқа мынау бізде шексіз кеңімелі геометриялық прогрессияның өрнегін береді. Енді осыған байланысты есептер қарастырамыз. Сабақты қағаз алып отырып жазып, параққа жазып түсінбеген жерлеріңіз болса комментарияға сұраңыздар. Алған білімдеріңізбен бөлісіңіздер, каналға жазылыңыздар, иә. Кеттік. Енді бізде алдыңғы тақырыптармен салыстырғанда бұл тақырып оңайырақ, себебі бізде біз n жоқ. Ең оңай болады, себебі бізде n жоқ та, біз тек s ті есептейміз. Мына жерде қараңыздар, s тең b1 менде 6-ға тең, 1 азайтылған 3-тен 1. 6 азайтылған, мынау 1 дегенді 3-тен 3 деп алсам, астында 3-тен 2 шықты, иә. 6 бөлінген 3-тен 2. Яғни бұл 6, 2, 3. Бөлшектің алдымен бөлімін ауыстырамыз. 6 мен 2-ні қысқартып жіберсең, 9 деген жауапты аламыз. Егер мына жерде бізде s дегеніміз, яғни бізде s-тің бір артықшылығы, бізде n жоқ та, біз тек s-ті бір формуламен қойып есептей береміз. Мысалы мына жерде b1 менде 1-ге тең, b2 менде 2-ден 1-ге тең. Онда q-ді тауып алсам болады ғой, иә. b2-ні b1-ге бөлсем, онда 2-ден 1 болды. S дегеніміз 1 бөлінген 1 азайтылған 2-ден 1. 1-ді 2-ден 1-ді, яғни 1-ден жартын азайтсаң, қайтадан жарты шығады ғой, иә. Одан кейін 1. 1-ді 2-ден 1-ге бөлсең, 2 шықты. Яғни
алғашқы мына через кемел-кемедов прогрессияның несінің мүшелерінің қосындысының мәні мына жерде бізде екіні құрады. 17-те үшінші есеп. 17-те үшінші есепте бізде 1 азайтылған 4 теңіз қосылған 16-тан 9 деп берген. Бізде алдыңғы есептерде мысалға осы уақытқа дейін қарастырғанның барлығында үтір нүктемен берілсе, мынау тек таңбамен берілген, иә. Бұны біз просто B1-ді 1 деп аламыз, B2-ні минус 4 бөлінген 3 деп аламыз. Сөйтіп ары қарай есептей береміз, иә. Енді бізде Q тең болады, 4-тен 3-ті бөлеміз 1-ге, бәрі қайттан өсіп шығады 4-тен 3. Бірақ алдында минусы бар екен, иә, минусты ұмытпаймын. Енді S табу үшін B1 мен де 1-ге тең, 1 азайтылған формуладағы минуспен мына минус 2 плюс болып кетеді. Бірден жазып кетемін 4-тен 3-ті. 1 деген ол 4-тен 4, олай болатын болса мына 4-тен 7. 1 2-і орны ауысып түседі, яғни 7 астына 4 үстіне. Беттен 4. Енді бұл шексіз кемелі геометриялық прогрессияның практикада қолданылуы деген нәрсеге мен мына периодты ондық бөлшек бар, иә. 6-шы класста периодты ондық бөлшектер өткен болатынбыз. Егер мына периодты біз не істейтін, ана жақшаның ішіне жазылған сан ол қайталана береді деген сөз. Ол периодты ондық бөлшек. Егер периодты ондық бөлшек мысалға 0 және былай 7 деп тұрса, онда ол біздің бөлген санымыз 0, 7, 7, 7 шыға береді деген сөз, иә. Ал бұл осы үтір мен мына жақшаның периодтың алдында, периодтың ортасында сан болмаса, ол таза период болатын. Таза. Ал 0 мысалға не 6 қандай да 7 болса, яғни үтір мен периодтың арасында сан болса, онда ол бізде аралас. Аралас периодты ондық бөлшек болатын, иә. Аралас. Біз қазір соның мына есебін қарастырамыз, иә. Ең біріншісі мына таза деген периодын. Бізде енді 6-шы класста есімізге түсіріп айтып кетейік. Егер де мынау периодта тұрған санымыз ол бөлшектің бөлімінде қанша цифр болса, сонша 9 жазылады. Және бөлшектің мына периодта не қандай сан тұр, сол жазылатын. Яғни 3-тен 1 деп қоя салатынбыз, 3-ке қысқартып. 1-ді 3-ке бөлсең, шынында да 0, 3, 3, 3 қайталана береді. Ал енді осыны біз мынау тұрған шексіз кемел геометриялық прогрессия арқылы табатын болсақ. Енді мынау егер де басқа тестте болсын, енді да болсын, келсе, онда сіздер осымен ақ таба салыңыздар. Бірақ мынаның, яғни практикалық түрде қолданылуын біз білуіміз керек та. Біз осының көмегімен мынаны біз ондық бөлшекке, кәдімгі қарапайым ондық бөлшекке айналдыра аламыз деген сөз. Енді қарап отырсақ, мына жерде 0, 3, 3 деген сөз, біз қазір айналдырған кезде 3-тен 1 шығу керек та, ана формуланы қолдана отырып шығарған кезде. 0, 3 дегенді мен бүйтіп жаза аламын, иә. 3 қосылған 0, 3 қосылған 0, 0, 3 қосылған 0, 0, 0, 3 деп сөйтіп кете береді ары қарай. Себебі мынаның бәрін қоссақ қазір, мынаның барлығын қоссақ, ол былайынан жазылатын. Көрдіңіздер ғой, иә? Өйткені 0, 3, мына мен мынаны қоссақ 0, 33, мына мен мынаны қоссақ 0, 333, 3333 кете береді. Енді бұның бірінші мүшесі бізде мынау 0,13 болып тұр. Екінші мүшесі 0,3 болып тұр. Енді B2-ні B1-ге бөлсек, ол бізде нені береді? Q-ді береді. Онда B2 менде 0,3-ке тең, B1 менде 0,13-ке тең. Екеуінің қатынасын табамыз. 0,3-ті бөлейік 0,13-ке. 0,1 болады. Яғни Q-іміз 0,1 болды. B1 бар, яғни жаңа формулаға саласын. S деген ол менде B1 0,13-ке тең, 1 азайтылған Q менде 0,1-ге тең. Енді 0,13 бөлінген 0,9. 0,13 деген ол 10^3-ке тең бөлінген 10^9. 10^3 тең 10^3 көбейтілген 9^10. 10 мен 10 қысқарып кетеді, 3 пен 9 қысқарып кетеді, жауабы 3/1. Көрдіңіздер ғой, иә? Қайтадан 3/1-дің өзі шықты. Яғни бізде қолдану біздегі бұл білу керек нәрсе, периодты мына түрде жаза алу керек, бұл қалғаны оңай шыға салады. Сосын қазір бір нені айтып кетемін. Мына Q да өзгермейді, да? Сондай бір қасиеті бар. Q-дің өзі мына 0,1-ді жазып отқан мына 0,1 болады, не 0,1 болады, сөйтіп кете берген, яғни тек қана 1-ге қатысты болады. Не 0,1 болады. Q-міз ше? Q өзгермейді мына периодты айналдырған кезде. Сондай бір қасиеті бар. Мысалға біз қазір мына бізде бұл аралас периодты ондық бөлшек қой.
қазір осы айналдырған кезде бізде жаңағы кюымыз қайтадан 0,1 жаңа. Себебі не үшін? Себебі мынау тұрған несі периодтағы санымыз бір ақ цифр тұр. Егер мен мына жерге алып келіп қараңыздар иә, 34 деген сияқты қойсам, онда менде мынау 0,101 болушы еді. Сондай бір қасиеті бар екен. Соныға жүріңіздер. Яғни сіздер есілік мынау кюды табамын десеңіздер, мынаған периодқа қарайсыздар. Егер нерде 3 нерде қанша цифр бар, сонша нерде түрлеген сан болады. Мысалы, нерде бір ақ цифр болса 0,1, екі цифр болса 0,101, үш цифр болатын болса 0,1001 болады. Енді мына тұрған аралас периодты ондық бөлшекті жай бөлшекке айналдырайық. Жалпы жаңағы 6-шы класстағы өткенімізбен айналдыратын болсақ былай болады иә. Үш жазылады, не бар, одан кейін периодта қанша сан цифр тұр, сонша 9, период пен бүтірдің арасында қанша сан тұр, цифр тұр, сонша 0, және 23-тен азайтамыз 2-ні. 3,90-нан 20 қанша? 1. Мына жерде 90 мен 21 қысқарады 7-ге. Ай, 3-ке деген ғой. 3-ке. Сонда 3,30-дан 7. Қазір 3,30-дан 7 шығаруымыз керек біз жаңа ана формуланы қолдана отырып. Оны қолдансақ біз мынау мынамен бүйтіп жазамын иә. 3. Егер мынау бөлшектің жаңа не мынау ондық бөлшектің бүтін бөлігі бар ғой, негізгі бөлігі. Ол өзгеріссіз тұра береді, ол ештеңеге қатыспайды есептелуге. Ол өзін бөлек жазып қоя саламыз иә. Мына жерде де сіз бөлек жазып қойған көрдіңіздер ғой иә. А мына жақтың барының негізі 0 болып жазылады, 0 болып жазылу керек еді ғой. 0 деп ол жазылмайды, 0 деген жоқ қой. Сондықтан оны біз жазбаймыз. Ал ана жерде 1, 2, 3 болса міндетті түрде жазамыз. Енді оны жаздық. Келесі ол бізде 0, 2, 3. Көріңіздер ғой, мынаны қоссам мен мынау шығады. Онда мен қазір мынаған тиіспеймін, тұра берсін. Мынаны ашайын ары қарай. Бұл дегеніміз басынан жазып қояйық. Мына жаққа қарай да иә. 0, 2, 3 деп. Бұл деген 0,10-ке қосып жатырмын 0,103-ті. Оған қосып жатырмын 0,1003-ті. Оған қосып жатырмын тағы сол сияқты. Бізде геометриялық, яғни шексіз геометрик прогрессия құрап тұрған, ол мына жерден бастап құрапты. Мынаны B1 деп алып жүрмеңіздер, қателесесіз. Бұны 0,12 болып тұра береді. Ол мына 3 сияқты бөлек тұра берсін. Енді бізде B1 ол мынаған тең, B2 мынаған тең. Енді B2-ні B1-ге бөлсек, біз нені аламыз? Q-ді аламыз. 0,1003-ке бөлсек 0,11 шығады. Жаңа мен басында есепті шығармай тұрып басында айтып кеткен 0,11 шығады деп. Ал 0,11 шықты. Енді B1 бар. Онда S деп есептейміз иә. B1 менде 0,103, 1 азайтылған, Q менде 0,11. Яғни 100-ді 3-ті бөлем. Мына жерде қанша шығады? 0,9 шығады. Оны 10,9 деп жазамын. Сонда 100-ді 3-ті көбейтіп отырмын 9-дан 10-ға. Мына жердегі 10 болады. Номинал қысқарып кетеді, 3 болады. Сонда 30-дан 1. Жауап, бұл жауап емес, бұл әзірге тек қана мына жерге период жасап тұрған сандардың ғана несі мәні. Енді барын қосайық. Бірінші бізде 3 бар тұғын, оны ұмытпаймыз. Одан кейін 0,12 бар тұғын, оны жазамыз нерге. Және не бар? 30-дан 1 бар. Мына 0,12 дегені бүйтіп жазып қояйыншы, 10-дан 2 деп. 10-дан 2. Мынаны жақсы жағып бөлек есептесек, мынау 10-дан 2, мынау қазір 30-дан 3 өзі тұра береді мына жақта. 30-дан ортақ бөлім беретін болса, мына жаққа неше барады? 3 барады. 3-ке 2-ні бөлсем 6, 6-ға 1-ді қоссам 2. 3,30-дан 7 шығады. Ал ол мына жақтағы өрнекпен сәйкес келіп тұр мынамен. Мынаумен жаңа бастапқыда анамен шығардық, периодты айналдырумен кәдімгі рационал деген сан бөлшекке. Ал мына жерде біз шексіз кемелік геометриялық прогрессияны қолдандық. Жалпы осы. Енді мына жақта соңғы есеп бар. Бұны енді формуланы тағы да қорыту үшін бере салдым. Мысалы S тең B1 бөлінген 1 минус Q болатын болса, S-тің орнында 80, маған B1-ді табу керек. B1 1 азайтылған минус 8-ден 5-е.
Онда бұл деген нәрсе бірге екеуін қос деп тұр иә. Бірге мынау бір дегенде мен 8-ден 8 деп алсам, 8-ден 8-ге 8-ден 5 қоссам 8-ден 13 болады. Онда 80 тең болады B1 13 8. Ол мына жаққа көбейту болып барған кезде мынамен не істейді? Қысқарады 10 болып. Сонда B1 13 бөлінген 10-ға тең. Так, мынаны аға көбейтіп барады, қысқарады, я тұр. А, мына жерде былай екен ғой. Сәлем, мұны қателесем деп қалдым. Мына былай. B1 13 бөлінген 8 көбейтілген 80. Ол мынамен қысқарған кезде 130 болады. Кешірім сұраймын. Мына жерде мен тез істеймін дедім дағы. Қателесіп кетейін деп қалдым. Енді есепті шығарған тақырыпты сабақты қайталап өтсек, мына жерде бізде білу керек нәрсе мына не үшін b1 бөлінген 1 минус q-дің осы шегіс кеймелі геометрик прогрессияның формуласы болып тұр. Оны мына жерден қараймыз иә. Кейін біз математикалық анализ деген сабақтан өткен кезде мына шексіздікке ұмтылу деген көп қолданамыз. Шексіздікке ұмтылу, нөлге ұмтылу деген нәрсе. Соны қазірден мынаған үйренісе берейік иә. Енді мына жерде оңай b1 берілген, q берілген, s таба салу осыны қарастырдық. Және мына жерде сандық тізбектер берілген, сол арқылы тауып алдық. Ал мынау ондық бөлшек, яғни периодты ондық бөлшекті кәдімгі жай ондық бөлшектерге айналдыруды көрсеттік. Оны ненің шексіз кемелі геометриялық прогрессияның қосындысының көмегімен айналдыруды көрсеттік. Осымен сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.